Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нубик, Тақырбас Нубик мен ғой бұл. Бүгінгі видеода бізде эксперимент болатын болады. Бізде бес гоблин, гоблин ба, құрғыр қандай еді, және 100 зомби болатын болады. Бүгін соларды шағыштыратын боламыз, достар, төбелестіретін боламыз. Қараңыздаршы, менің аузымнан шілекей ағып кетті, даже соғысқандарын көргім келіп тұр. Қазір менің қасымда про жоқ, өйткені мен продан қашып кеттім. Ол менің әпшуімді кесем дейді, әпшуімді кеспейсің деп қашып кеттім. Ал ол болса пышақ іздеуге кетті, ал мен қашып кеттім. Ха, сондықтан, достар, лайк басып кетіңіздер. Ал мен тажағымды ешқашан піштірмейтін боламын. Ха. Қазір біз үйдің ішіне кіріп, зомбилар мен гоблинді төбелестіретін боламыз. Тез тез подписаться етіп кетіңіздер. Менің артымдағы қазір өрмекшіні өлтіріп тастайын ба, татағын піштірмейін, достар. Сондықтан подписаться етіп кетіңіздер. Ал мен сіздер мені қолдап кетіңіздер. Қазір біз зомбиларға баратын боламыз. Қаяқта ана зомбилар, қаяқта екен? Есікті аша алмай қалдым ғой. О, мына менің ең сүйікті бөлмем десек те болады. Бұл жерді мен өте үлкен қылып жасадым. Қазір бізде мына жерде бес гоблин, ана жақта 100 зомби тұр. Мен қазір дауысын азайтып қояйын. Қазір бізде дейтін мына жерде бес гоблин, ана жерде 100 зомби тұр. Сондықтан қазір біз шағыстыратын боламыз. Гоблин мырза, сіз ұтам деп ойлайсыз ба? Әрине, мен бүгін дайындалып келдім. Қазір парша-паршаларын шығаратын боламын. Ол зомбилар менің тырнағымның ұшына да татымайды. Ал қазір біз зомбидан сұрап көрейік, мына ақымақ зомбидан. Мә саған, ақымақ, мә! Мен де ұтам деген ойдамын. Ей, ақымақ, мені ұрма! Мен де ұтам деген ойдамын. Ол гоблиндердің парша-паршасын шығаратын боламын. Олар менен әлсіз деп ойлаймын, сондықтан мен жеңетініме 100% сенімдімін, өйткені мен қасымда бауырларым тұрғанда, мен ұтылмаймын. Ұрам сені, Айша, как ұрам? Мені ақымақ деп қояды. Қазір біз мына жерге түсіндіріп, парша паршаларын шығаратын боламыз. Айбей, алтындарым! Білем, мен нубикпін, өйткені мен алтынды жақсы көремін, достар. Қазір мен мына жерлердің бәрін сындырып, екеуін төбелестіретін боламын, ақымақ гоблин мен ақымақ зомби. Мына жерді бірінші сындырып алайын. Қазір, если что, ешқайсысы ұтылады, мен солармен разнара шығатын боламын. Сондықтан лайктарыңызды аямаңыздар. Мені про тез тез іздемей тұрғанда, экспериментімді аяқтап тастайын, әйтпесе тез тез татақсыз қалатын жайым жоқ, достар. Ал қазір бізде төбелес басталды. Мә сендерге! Ойбу, мына гоблиндер деген барлықтарын ұшырып жатыр. Қазір біз мына жерді сындырып, мына жерге тұрып алатын боламыз. Сіздерге тырысып, осы үйді соқтым, полын алтын қылдым, өйткені мен алтынды жақсы көремін. Менің ойымша, гоблиндер ұтылатын секілді. Ойбай, мен кішкене көмектесіп жіберейін. Қазір мен бұлардың пашаларын шығаратын боламыз. Мә сендерге, мә сендерге, ақымақтар десе, гоблиндер ұтыңдар! Гоблин ақымақ бір тесікке түсіп кетті, гоблин тесікке түсіп кетті. Ойбай, мыналар дейтін ұтып жатыр. Мәссаған, гоблиндер ұтылып жатыр. Қазір мен выживание ға қойып, олармен өзім төбелесетін боламын. Кәні, көрейік. Ал мә сендерге! Қазір төбелес, ойбай, төбелесетін боламын. Мә сендерге, мә сендерге, ақымақтар! Қазір мен бұларды ұратын боламын. Мен қашып кетейін. Ойбай, мені ұрып жатыр мыналар. Айбей, қашып кету керек, әйтпесе менің өлетін жағдайым жоқ. Достар, қазір біз қашып кеттік. Ал бұлар болса менің әпшігімді жеп қояйын деп қалды. Мен болсам қашып кеттім. Мә саған, мә саған, ақымақ, мә саған! Лайктарыңызды басып кетіңіздер тез тез, достар. Қазір мен бұлардың барлығын парша паршасын шығарып ұратын боламын. Қазір еда ларын алып алып, жеп жеп, уланып, қақалып қаламын. Қазір мен творческий қойып, кішкене заттарды алып алайын, сосын барып төбелесетін боламын. Қазір мен қандай затты алады десеңіздер, мен қазір мен лава алатын боламын. Лава, мен жақсы көремін лаваны, достар. Қазір бір екеуін өлтіріп өлтіріп тастайын. Лаваны ең жақсы көретін мен лава, достар. Қазір лаваны құятын боламыз үстеріне. Бір лава емес, көп лава алатын боламыз. Қазір біз алып алып алатын боламыз. Қазір мен лаваны құйған кезде олардың көттері ыситын болады. Е, проның дауысы шығып жатқан сияқты. Про мені іздеп жүрген жоқ па екен? Татақтан айырылатын жағдай жоқ қазір. Қазір мен про тауып алса, тағы парша паршамды ол шығаратын болады. Тез тез экспериментімді аяқтап тастайын, достар. Қазір су мен лава алып алдық. Қазір төбелесетін боламыз. Выживание ға қоятын боламын. Выживание қайда? Выживание ға қойдым. Қазір төбелесетін боламыз. Ойбай, өзімнің үстіме құйып жібердім, достар. Өзім үстіме құйып жібердім, өзімнің үстіме құйып жібердім. А, мына зомбилер дейтін жаман екен. Ойбай, пустой лаваны ұстап алыппын. Екінші лаваны алдық. Үш лавадан өлдім мен дейтін, өліп қалдым, достар. Ойбу, мына зомбилер бақырып жатыр. Ал сіздермен болған мен, Тақырбас Нубик. Менің кіп кішкентай әпшуімнің құрбандыққа шалынғанын қаламасаңыздар, подписаться етіп кетіңіздер және колокольчик ті басып кетіңіздер. кетіңіздер. Колокольчикті басатын болсаңыздар, менің келесі видеоларымды өткізбей көретін боласыздар. Менің сілекейім не үшін ағып тұр десеңіздер, менің әпшуімнен сідік ағып тұр. Сол себепті менің аузымнан сілекей ағып тұр. Ха-ха-ха, ойнап айтамын, достар. Ендеше, барлықтарыңызға